Қайырлы күн, құрметті қазақстандықтар және біздің барлық көрермендер. Добрый день, все, кто нас смотрит. Сіздерменен бүгін эфирде академик Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті. На связи Дворец студентов Карагандинского государственного университета имени академика Евнея Арыстановича Бөкетова. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Алайда өмір жалғасуда. Бүгін біз екі айтулы мереке, отан қорғаушылар және ұлы жеңіс күні қарсаңында жүздесудеміз. Отан қорғаушылар күніне, ұлы отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығына арналған «Отан» деп соққан жүрегі атты концерті. Академик Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттер сарайы ұсынады. Бүгінгі концерттің жүргізушілері біз. Педагогика факультетінің 3-ші курс студенті Әл-Фараби Абылаев. Экономика факультетінің 3-ші курс студенті Ақнұр Мұхтарова. Біздің бағдарламаны облыстық байқаулардың лауреаты, филология факультетінің 3-ші курс студенті Ақмаржан Қамиева ашады. Қанат Жүнісовтың егемен Қазақстан әнімен қолдаймыз. Көз жетпес далам, ел жетпес елім, арнайды әнім жауынгер ұлым. Жау шапса саған жас жаным құрбан, отаным менің, о елім менің. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан. Асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан. Асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Сұңқары биік, самғаған елім, қанатым көкке қондаған елім. Кел достар, қане шырқайық бірге, бостандық әнін, азаттық әнін. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған ұлы отан. Асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған. Асқар тауларың, өзен көлдерің, жаныма қымбат ұлы отан. Парыз, борыш, ерлік. Осынау ұғымдарды біздің әскерлерге отан мен азаттық үшін құрбан болған жандар мирас етті. Победа. Какой ценой она досталась? Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны
германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Әні Рамазан Елібаев, сөзі Ғабиден Мұстафин, жас қазақ, соғыс жылдары бұл ән қазақ солдатының символына айналды. Орындайтын облыстық және республикалық байқаулар мен фестивальдердің лауреаты, әлеуметтік жұмыс және әлеуметтік педагогика кафедрасының оқытушысы Ахметолла Бегарыс Жұмабекұлы. Ахам
Келесі музыкалық нөмірді қабыл алыңыздар. Музыка Василия Агапкина, «Военный марш», «Прощание славянки», орындайтын облыстық байқаулардың лауреаты, философия және психология факультетінің бірінші курс студенті Зарина Иманаленова. Победа – это беспримерный подвиг солдата, но и подвиг матери. Әні Жақсыгелді Сейілов, сөзі Аманжол Шамкенов, ана туралы баллада. Орындайтын областық байқаулардың лауреаты, экономика факультетінің екінші курс студенті Мөлдір Бекбулат. Әлесінде біледі жұрт біледі Ел басына қатер дүнген жол еді Қимастарын қан майданға ұзады Қарс айрылған аналардан жүре See you.
динаре мана деген тәңірге. Соғыс жылып кетті үйінен тірегі, соғыс бізді қуанышын үренін. Тұрды ана жолдасынан айрыла, тұрды құшып тек қанонын көреген. Тәңірге ақсы тонын өтеусіз жай қалама. Борыш тоған не бір дархан данада, тірлік сеуіп келе жатқан дүниеге. Ей адамдар, жол беріндер ана. Тәңірге сыйынатын бұл сөмірде құдырет, сыйынаре мана деген Тәңірге. Как на фронте было тяжело. Согревали и помогали солдатам выстоять и выжить письма матерей. Мысли о доме, родные мелодии, родная домбра. Курмангазы, Балбраун күйі, орындайтын областық және республикалық байқаулар мен фестивальдердің лауреаттары, тарих факультетінің 4-ші курс студенті Бекежан Мұрат және химия факультетінің 2-ші курс студенті Диас Марсель.
ел үшін күрескен әскерлер қатарына 1 миллион 200 мың қазақстандықтар болған. Солардың ішінен 500-ден астам жерлестеріміз Совет одағының батары атағы еленген. Героическую военную летопись золотыми буквами вписаны имена героев-казахстанцев. Талғат Бигелдинов, Бауыржан Момышылы, Леонид Беда, Мартбек Мамраев, Малик Габдуллин, Маншук Маметова, Алия Молдагулова, Нуркен Абдиров. Нуркен Абдиров, біздің жерлесіміз. Әскери ұшқыш кенес одағының батыры. Нуркен Абдиров туралы авторлық баллада оқитын философия және психология факультетінің екінші курс студенті Абай оқулары республикалық байқауының жеңімпазы Жұман Бектас. Мәңгілік өмір шыңына Нуркен Абдировтың рухына тағысым. Қарқаралы мекені саналыптың қазір тарих бетінде шаңырып күн. Осы жерде туылған Нуркен батыр супермені секілді балалықтың. Ел есімі мәңгілік елесінде, ел есінде кешегі кеңесіңде, өрт құранған кемесін батыр ұлың жау жерінде жарықта сенесің бе? Мені өшпес батырлық, ерлік үлгі, алып берген батылдық, елдігімді, нүркіндейін асылды мадақтамай, жырға қосып жазамын, енді кімді? Ұшқанында қыранмен теңесетін, айдарынан ай күліп, желесетін, арыстандай ақырып, арпалысып, қарсы тұрып жауменен, егесетін, жауы көріп қаймығы бұққананық, ерлігіне тамсанған бұл таранып, қазағымның айбынды Нұркен ұлы мәңгі өмір шыңына шыққан ұлы. Жаратылысы нәзік күлдей әйел заты болса да, кез келген ер азаматтың қолынан келе бермейтін ерекше қайсарлық, жігер, көзсіз ерлік бойынан табылған Әлия апамыздың есімі қазақ халқы үшін қашанда мәртебелі. Әні Сейдолла Байтереков, сөзі Бәкір Тәжібаев. Әлия орындайтын облыстық және республикалық байқаулар мен фестивальдердің лауреаты, математика және ақпараттық технологиялар факультетінің үшінші курс студенті Динара Абдықадырова. Құстың бейне бір баласын
годы войны в Казахстан были эвакуированы многие творческие коллективы из Москвы, Ленинграда и Киева и других городов страны. В их составе были художники, композиторы, музыканты, артисты и деятели кино. Среди них была и будущий композитор, 11-летняя Александра Пахмутова. И сегодня мы вспомним ее песню «Надежда», которая была написана через много лет после окончания войны. Но именно «Надежда» так нужна была нашим солдатам в тяжелые годы войны. Музыка Александры Пахмутовой, слова Николая Добронравова, «Надежда» исполняют студенты факультета философии и психологии. Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, что только о доме не пелась. Одной из самых известных и любимых военных песен является, конечно же, знаменитая на весь мир «Катюша». Музыка Матвея Блантера, слова Михаила Исаковского, «Катюша». Орындайтын областық, республикалық, халықаралық байқаулар мен фестивальдердің лауреаттары, философия және психология факультетінің үшінші курс студенті Зарема Қабжанова және «Жарқын» халық би ансамблі. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. Катюши, передай привет.
девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Төрт жыл бойы Ұлы Отан соғысы 1418 күн мен түнге созылды. 60-тан астам мемлекет, 110 миллионнан астам қатыгез қанды қарғынға тартылды. Олардан 50 миллион дерлігі көз жұмды. Огромные и невосполнимые жертвы, принесенные на алтарь Великой Победы. Но все-таки наступил тот долгожданный месяц май. Вокальная группа New Star в составе студентов факультетов физико-технического, математики и информационных технологий, экономического и юридического, Даурен Ибраев, Динара Абдукадырова, Бекулан Тулеугазин и Александра Коровина исполнят песню композитора и поэта Василия Паршуты «Месяц май». Здесь быть не может робких и слабых, а сильные наперечет. Борется, вьется в дорожных ухабах маленький грузовичок. Словно по кругу привычная гонка, так бесконечна война. Сидит за баранкой машина девчонка, только не знает она, что будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой, и защемит в груди, и в горле встанет ком, радость в глазах слезит, здравствуй, ну здравствуй, дом. Знаки дорожные, улицу пружины, Тверь, Кишинев, Бухарест. А над Калиною кружится, кружится черный дюралевый крест. Под этим крестом, как по тем кругам ада, теряя друзей и подруг. Ходила и ездила не за наградами, а чтоб разорвать этот круг. И чтобы месяц май, и чтобы путь домой, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой, и защемит в груди, и в горле станет ком, радость в глазах слезит, здравствуй, ну здравствуй, дом. Салют, осветленные лица, по-детски восторженный звон. И к этой победе смогла ты пробиться, девчонка, военный шофер. И будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой, и защемит в груди, и в горле станет ком, радость в глазах слезит, здравствуй, ну здравствуй, дом. И будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой, и защемит в груди, и в горле станет ком, радость в глазах светит, здравствуй, ну здравствуй, дом.
Тарих сабақтарынан мемлекет өз жерін қорғауға қабілетті болғандағына тәуелсіз болып есептелінетінін көрсетеді. Әні Жарасқан Төлеубай. Сөзі Нұржан Өмірбай. Мен қазақпын. Орындайтын облыстық байқаулардың лауреаты. Экономика факультетінің екінші курс студенті Рауан Ғабит. Біз 21-ші ғасырдың ұрпағы жауынгер қайсарлығын, ата-бабамыздың женіс пен бейбітшілігі уысының шығармаған ерлігін ұмытуға қақымыз жоқ. Дорогие ветераны, труженики тыла, защитники Отечества, мы поздравляем и от всего сердца благодарим вас. Музыка Давида Тухманова, слова Владимира Харитонова, День Победы. Этот день
победы, день победы. Құрметті көрермендер, тағы да сіздерді бүгінгі ұлы женістің 75 жылдығымен және отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге арналған бағдарламамыз осымен аяқталды. Концерттік бағдарламаны академик Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттер сарайынан шығармашылық жұмы дайындады. Біз идеміз, біз біргеміз.